И байқап отырсақ, оказывается, біздің таңбаларымыздағы әр рудың таңбасы бірдеңені білдіреді бар ғой, үлкен нәрсе. Ана Леонардо да Винчидің картиналарын әлі күнге дейін зерттеп жатыр ғой. Біздің де таңбаларымызда бар негізі. Біз бірақ руларымызды тек ресторанның аты, дүкеннің атына пайдаланамыз да. А негізі ана таңбаларымызда көп нәрсе бар. Біздің руымыздың таңбаларынан көптеген әлемдік брендтар, көптеген шығарып жатырған жаңа технологиялар біздің руымыздың таңбаларынан ұрлап алған секілді. Мысалы қараңыздаршы, мына әртүрлі рудың таңбасы. Мысалы қараңыздар, мына ру, мынау нені білдіреді қараңыздаршы? Хэштег. Хэштег жақында шықты. Бұрын болған жоқ қой хэштег деген сөз. А біздің ата-бабамыз баяғыда 9-шы ғасырда қайдан білді қай рудың таңбасы қараңыз, Сіргелі. Өйтпесе Сіргелі 9-шы ғасырда қайдан білді хэштег дегенді? Хэштег Сіргелі демеген шығар өздерін. Немесе келесін қараңыздар, якорь. Бізде корабль болған ғой, значит. Қараңыздар, қай рудың таңбасында болған ғой? Шанышқылы. Но якорь ғой, басқа не болса дейді. Келесін қараңыз, мына. Тоқ, бізде электроэнергия болған. Шын айтамын. Қараңыздар, қай рудың таңбасын алған? Ысты. Өйтпесе ысты 8-ші ғасырда енді тоқтың знагын қайдан білді? Өздерінде ұран болмаған шығар. Не играй с ысты, опасно для вашей жизни деп. Пирамида. Біз фараондардың алдында өмір сүріп жатқан халық болдық. Фараондар бізден көріп алған ғой. Қай рудың таңбасы қараңыздар? Ошақты. Мынаны қараңыздар. Динозавр. Біз даже бар ғой, динозавр баққанбыз ғой. Динозавр баққанбыз. Қай рудың таңбасында тұр? Уақта тұр. Өйтпесе уақ ру, динозавр немене? Жираф дейсіздер ме? Келесі көрейік. Мынау қараңыз, шексіздік. Бесконечность деген білдіреді. Бүкіл әлемде бренд, браслет, цепочка, тағы басқа. Бұл қай рудың таңбасы? Арғын. Келесі, дүрбі. Мынау білесіз, дүрбі деген жұлдыздарды қарайды. Бұл қай рудан алып алған қараңыздар? Алтын деген руд. Самолет. Бізде самолет. Самолет 1912 жылы шықты. А бізде білесіздер ме, 10-шы ғасырда Байбақты руында. Но самолеті мен немені деймін да вообще. Вообще таңғаламын бар ғой, не деген мықты болған деймін да. Келесін қараңыздар. Мынаны қараңыздаршы. Мынау деген американцы айтты ғой, мужчина, женщина дегенде мы придумали. Какой там вообще 7-ші ғасырда алаша. Келесі. Мынау енді білесіз, жолда тұратын белгі ғой, только вперед деген. Білесіздер, қай рудікі екен, иә? Встречный жоқ, налево направо жоқ. Бір рудың өзі де сондай, мысалы үшін. Адай. Келесі. Плазменный телевизор. Японцы айтты, плазменный телевизор мы придумали деп. С приставкой. Какой там бізде вообще сары үйсінде болған вообще 4-ші ғасырда. Келесі. iPhone, Apple компаниясы. Ана сыртындағы беспроводной чехол, ана нөл, астында сызығы бар. Мы придумали, беспроводной. Ол вообще баяғыда 11-ші ғасырда вообще. Албан руындікі. Мынау не деп ойлайсыздар? Мынау сим-карта алатын телефон, сим-карта алатын. Даже осыған дейін бізден алып алған ғой. Қай рудікі? Найман. Двухсимочный деген білесіз, двухсимочный. Даже оған дейін бізден алып алған ғой, суан. Бәрін бізден алған бар ғой, мысалы үшін. Мен сіздерге айтайын, даже бар ғой. Әріптердің өзін бізге айтады, біреулер айтады, сауатын аштық дейді, көрші елдер айтады, сауатын аштық қазақтардың, әліпбиі какой там бүкіл әріптердің барлығы біздің руларымызда болған уже таңбалар. Шеркеш, у, і, ысық, э, тана, П, Қоңырат, З, Жаппас, Т, Жағалбайлы, О, Табын, О, Дулат. Мына екі О жайдан жай кездесіп тұрған жоқ. Кезінде қазақ даласында 3 ру бірігіп то ашқан. То, ИП дегенде бізден шыққан ғой, значит бар ғой. Негізі мықты болып тұр қой. Кеттік дальше. Керей плюс, Кете плюс, Төрт қара плюс. Главный бізде минус болмаған вообще. Бәрі плюс болған. Вообще негізі бар ғой, қазір руларды айта берсек көп қой, шүкір, таңба да көп, айта берсек таң атады. Біздің таңбаларымыздан бір көп нәрселерді алып алған бір бүкіл әлем. Біз негізі мықты халықпыз. Біз да балдарымыздан ұру сұраймыз. Бірақ мен жақында эксперимент жасап көрдім, иә? 83% бала білген жоқ. Нені? Біз балдарымыздан ұруымыз сұраймыз, ұлтын сұрамайды екенбіз ғой. Үйден барып сұрап көріңдерші балдарыңыздан, ұлтың кім деші? Балдардың көбі айтады, что это деп. Әй, ұлтың кім десем, а дейді. Сен кімсің десем, Ерасылмын дейді. А Ерасыл кто десем, мужчина дейді ғой. Көрдің бе, үйде балдарымызды да үйде өсіп қалған балдарымыз, қыздарымыз, ұлтың кім? Қазақ. Сосын барып руын үйрету керек секілді. Барлығымыз жиналып, бірігіп, көк байрағымыз желбіреп, әлемдегі қазақ елі деген ел болайықшы. Жасасын.